Дұрыс болды ғой, иә? Ал тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен. Әсіресе қыз келіншектер, арулар, экранға жақынырақ жайғасыңыздар. Өйткені өзімізге қызықты тақырып төңірегінде сөйлесетін боламыз. Бүгін қандай тағам әзірлеймін деп жүгіріп жүрген нәзік жандылар болса, онда мерекелік дастарханды қалай безендіруге болады, және тағамнан бөлек үстелдің үстін қалай әдемі етіп қоюға болады, сол туралы бүгін бізге арнайы қонағымыз Альбина Төлешова, яғни декоратор, интерьер маманы келіп отыр. Қош келдіңіз студиямызға. Саламатсыз ба, қош көрдік. Келе жатқан жаңа жылыңызбен. Рахмет сізге де. Ал ендеше біздің көрермен тікелей эфирде сізді тамашалап отыр. Жаңа жылға, биылғы 2024 жылды қандай дастарханмен қарсы алып алу керек, соны көрсетіп берсеңіз. Әрине үлгісі көп, соның біреуісін. Иә, негізі үлгілері өте көп. Бүгін осы бір түрін көрсетейін сіздерге эфирде. Ең алдымен біздер осындай дастархан төсейміз. Бұл деген дак деген материал. Ол қазіргі соңғы кезде көп қолданысқа ие. Ол деген өзінің ерекшелігі суды сіңірмейді. Және қонақтықтан кейін оны тазалап алу, шүберекпен тазалап алу өте оңайды. Иә, және екі түсте қолдануға болады, бір-біріне сәйкес келетін. Иә, мынау райнер дейді, дорожка. Дорожка деп айтады, соны қойған тоже өте әдемі көрінеді. Оны қақ ортасына төсейді. Иә, қақ ортасына төсейді. Дастархан мен екеуінің түсі бірдей болмаған жақсы, кішкене айрықша болып тұрған жақсы да көрініп. Бүгін біз қоңыр түсті осындай жылы реңді таңдадық бүгін деген. Ары қарай? Ары қарай біздер мынадай алжапқыштарды патарельник дейді, астына әдемі болып тұру үшін осындай тарелкалардың астына немір төсейміз. Тарелкенің астына осындай арнайы қойылатын дастархан деп жатайық, кішкентай дастархан. Біз бүгін төрт адамға арналған дастархан дайындаймыз. Ал біздің қазақтар әдетте 10 адам, 15 адам шақырып жатады ғой. 15 адам шақырсаңыз, әдеттегі мінекей 15 осындай ыдыс алуыңыз керек. Құрметті көрермен. Ең алдымен тарелкенің астына қоятын материалды төсеп алдық. Әдемілік үшін пайдаланамыз. Әдемілік үшін әрі қазір кезде оны тарелкелерді ұстап тұруға арналған ретінде жасалады екен. Олай да болады, столды бүлдірмеу үшін, сызба үшін. Кейбіреулері қазір дастархансыз да пайдаланады ғой. Иә, мынау тарелкені қимылдатпай ұстап тұруға жақсы екен. Иә. Жақсы, тарелкелерді қойдық. Енді өзіңізді әңгімеге тарта отырсам, иә, биыл Қазақстанда демек қойшы, әлем бойынша жаңа жылды қарсы алып алу үшін дастарханды күміс түсте безендіру керек деп айтыпты мамандар. Ал біздің елімізге ол жарай ма, күміс түсте безендіру? Болады, жарайды негізі. Тек көп адамдарды, мысалғы, алтын түсті приборлар дейді, сондайлар болады. Біздің қазаққа негізі алтын түсті жақынырақ сияқты, иә? Иә, алтын түсті көбірек, көбісі жақсы көреді мен дейтін. Өзінің жаңа клиенттерім бар, солар көбісі алтын түсті алғанды қалайды да. Қалайды, иә. Енді мына жерде түсінікті болу үшін айтайықшы, құрметті көрермен, үнемі шатастырып жатамыз ғой. Шанышқы қай жақта, пышақ қай жақта тұру керек. Мінекей арнайы маман келіп отыр. Маман осылай шанышқына сол жаққа, пышақты оң жаққа қойып отыр. Өйткені бұлай кесіп аласыз, одан кейін оң қолмен, негізі бұл солақайларға арналған сияқты, иә? Оң қолмен былай ауыстырып жейді ғой. Негізі ереже бойынша пышақ оң жақтан тұрады, ал шанышқымыз сол жақтан тұрады. Ал жеп болғаннан кейін? Жеп болғаннан кейін? Немесе бұлай қояды. Иә, болдым деген. Мен болдым, тамағыңыз дәмді болды деген сөз. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Ары қарай, енді бұны үстеліміздің ортасын безендірейік. Негізі айрықша болып көрініп тұрған жақсы столдың ортасы. Ол үшін мынадай шыршаның жапырақтары. Иә, жапырақтарын алды. Олар өте қол жетімді, арзан. Кез келген жаңа жылдық дүкендерден сатып алуға болады. Енді осы бағасына келейікші, жалпы безендіру кейбіреуінің қалтасы көтере бермейді. Сол себепті бір түрлері бар ма? Қол жетімді, әрі сәнді, әрі әдемі көрініп тұратын безендірудің түрлері бар ма?
Оны үйдегі бар заттарды пайдалануға болады. Бас бір-бірімен келістіріп, әдемі қылып қойсаңыз, жақсы болып шығады. Жақсы. Енді мынау бізде? Мынау шамдар салатын бізде. Шам салатын үлкені? Бас вечеріп оны қайда қоямыз? Үш жерге осылай қоямыз. Біз бүгін мінекей кешкі таңғы асқа үстел дайындап жатқан сияқтымыз. Әдетте туған күн болса, немесе бір жақсы бір мереке болса, бізде көбінесе безендіруге тірі гүлдерді қосады. Жаңа жылы болғандықтан, жаңағы біздер тірі гүлдерді көп пайдаланбадық. Негізі жаңа жылға шамдарды көп пайдаланады. Шамдарды көп пайдаланды. Ал тірі гүлді пайдалану ол қаншалықты жалпы дұрыс, өйткені ол бір күн тұрады, одан кейін гүлдердің барлығын тастауға тұра келеді. Гүлдермен қазір сервировать ету өте модно деп айтамын. Трендте. Трендте. Өте әдемі көрінеді. Бұрынғы үстелге отырған қонақтарыңыз тірі гүлдерді көргенде түрлі көңіл күй көтеріліп, үстеліңіз андай қалай айтсам оятады. Тәбетті ашып тұрады. Иә, тәбетті ашты. Әсіресе қыз балалардың туған күнімен жақсы сияқты. Иә. Енді ары қарай жалғастырсақ, жалпы қымбатты көрермен, осы тұста айта өтейік, мінекей дастарханды безендіру ежелгі Мысыр елінде пайда болған екен. Әсіресе мынау соғыстан оралған сарбаздарға арнап столды қыз келіншектер тек қана тәтті тағаммен емес, сондай ақ әдемі гүлдермен, әдемі алтын, күміс және көптеген тастармен безендірген екен. Соған қарап жеңіспен оралғанын байқауға болады екен. Ал бүгінде ол күнделікті қонақ шақырған сайын әдетке айналдырған бір дәстүр болып тұр. Қазір сіз мынау шамдардың арасына осындай жаңа жылдық, бұны қалай айтсақ болады? Батарейкада жасайтын. Иә, кішкентай шамдар мишура деп айтып жатады. Бұндай жарықтың болғаны жақсы, жаңағы үстеліңізді әдемі қылып көрсетті. Ал қосайық онда? Иә, қосайық. Не соңында қосайық оны, иә? Жарайды. Бізде не қалды? Енді мен мынандай шыршалар алып келдім, әдемі. Бұл бізде ешқандай ыдыс емес, жай ғана декорацияға арналған құралдар. Кейбіреулері мұндай заттар табылмауы мүмкін, ол үшін қиналып керек емес. Егер сіздердің жаңа жылдық жаңағы әдемі ойыншықтарыңыз болса, или үйге қоятын жаңа жылдық сувенирлер болса, соларды пайдалануға болады өзіңізге ұнайтын, жақсы көретін заттарыңызды. Міне, сөзіңіз аузыңызда, дәл қазір мына көрейікші, мінекей бір-екі ойыншықты алып, дәл қазір қайтадан іліп қоямыз. Міне, үш ойыншық жеткілікті ме? Әлде тағы бір түсін алып келейін бе? Тағы жеткілікті. Бұны қайда қойға болады мысал? Осы шөптердің арасына қойсақ, әдемі көрінеді. Мінекей құрметті көрермен, үйдегі шыршаға арналған ойыншығыңызда дастарханыңызға бір әдемі сән береді екен. Ал салдық. Енді бізде соңында... Мұнда да ойыншықтар бар мүнде тоже. Мұнда тағы ойыншықтарымыз бар екен ғой. Кіші ойыншықтарды тоже аларына қос жерге болады. Сонымен қатар келген қонақтарға осылай сыйлық ретінде де қойға болады екен. Ал енді мен мынаны бүйтіп іліп қойсам? Тіпті жақсы болады. Менде үйдегі балаларым сияқты. Бізде алтын түс бар екен. Негізі қызыл түс алтын түспен үйлесетін сияқты жалпы. Шынымен де кез келген безендіру болсын түстерді дұрыс таңдау керек сияқты. Бірақ жаңа жыл енді көңіл күй болғаннан кейін кез келген түсті араластыруға болатын сияқты. Болады. Ал бізде... Енді ары қарай жаңағы сүлгіміз дейді. Сүлгі? Иә. Сонда пайдаланамыз. Бұған ондай сақиналар бар. Жаңа жылдық үлгіде. Қардың суретінде. Иә, қардың. Иә. Алтын түсті. Иә, алтын түсті. Осылай кегізі. Қоятын болсақ, өте әдемі болады. Мәссаған, қандай керемет. Біз әдетте қонақ шақырғанда не істейміз? Ютубты ашамыз, ол жерден қалай бүктеу керек екен білеміз. Қағаз сүлгілерді бүктеп, әлек болып жатамыз. Бұл сақиналарды қағаз сүлгілерге де таға берге болады. Таға берге болады. Сол өте әдемі. Біз түрлі түсті қылмаймыз, тек қана осы дастархан түсті
Мен бүгін осы андай жылы реңдерді таңдадым да. Қазір тоже трендте деп айтуға болады. Қымбатты көрермен, дастархан тіктіргенде осындай қалған матадан осындай сүлгілер тіктіріп қойсаңыз, таптырмас. Бұл сүлгілерді тігу өте оңай. Мен өзім үйден тігемін бәрін. Өте қол жетімді бағалары да ондай қымбат емес. Енді қараңыз, бұл жерде сіз екі түсті де алып келіпсіз, жаңа жыл болғаннан кейін қымбатты көрермен шырша түсті және ойыншық түсті сүлгілерді де пайдалануға болады. Енді айтыңызшы, біздің көріп отырған көрерменнің жиі қоятын сауалы, ол мынау безендіруге қанша теңге кетті? Мына безендіруге ма? Орташа есеппен. Орташа есеппен 5000-дай деп айтуға болады. 5000 ғана. Және раннерді бәрін есептегенде, сіз бірақ оны раннерді бір тігіп қоясыз да, үйіңізде тұрады, кейін пайдалана бересіз де. Иә, айтпағымда сол кез келген мерекеге қолдануға болады. Ал енді тағы бір сұрақ қояйыншы. Мынау дастархан осы безендіріп тастадық. Ал енді тағамды қай жерге қояды? Тағамды ығыстырып, мына жерлерге қоя беруге болады. Қазір өте. Бұл қазір кезде трендке айналған, ешқандай көп тағам керек емес, минималды түрде дастархан жаю, стиліне арналған безендіру екен. Шынымен де қымбатты көрермендер, мінекей, біздің дастарханымыз жартылай дайын, тек қана тағам қойып отырып, мерекені тойлай берсеңіз болады. Бір ғана деталь қалды, ол бізге ортадағы шамды жағу. Ал жаңа жыл қош келдің деп тұр біздің дастарханымыз. Тамаша, керемет. Бір көрсетек кетейін, салфеткінің жаңа сақиналар болмай жатырады ол. Сонда салфеткалардың өзінде әдемілетіп қоя беруге болады. Осындай мата сүлгілерге арналған лайфхак бар ма? Қалай бір тұрғызып қоюға болады, немесе бір әдемі қылып қоюға болады? Жаңа жыл болғандықтан мен қазір бір шырша түрінде істеп көрсетейін. Ал, мен сізді қайталайын. Менде қызыл шырша болады, сізде жасыл шырша болады. Осылай аламыз. Мінекей, мынау шаршы, оны төртке бүктейміз. Енді осылай шетінен алып қайырамыз. Шетінен біртіндеп қайырамыз. Бірінші, екінші қабаты, үшінші қабаты, төртінші қабаты. Сосын бұлай шеттерін бұлай айналдырамыз. Айналдырамыз. Айналдырып. Әлі дайын болады. Айналдырып, енді бұлай... Мен көрсетіп жатырым жасалу жолы. Көрсетіңіз. Ал. Айналдырып қойдық. Айналдырып, енді мына шеттерін ішіне қарай кіргіземіз. Қабатын ішіне қарай қайырастыр. Қайырамыз. Соңғы қабатына дейін қайырдық, е? Сонда осындай шыршамыз шығады. Мінекей, тамаша, оны да бетіп екі жағына қойып қойсаңыз болады. Мін дайын декорация деп айтуға болады. Альбина ханым, қандай тамаша көрініс. Жалпы осындай қыз келіншектер көте көп, осындай интерьер декорациясына қызығатын. Ендеше соларға бір тамаша лайфхак болды деген сенімдеміз студиямызға келіп, тамаша көңілкүй жаңа жылды сезіндіргеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Күніңіз сәтті өтсін. Келіп жеткен жаңа жылыңыз тағы да құтты болсын. Құрметті көрермен, дәл қазір назарларыңызға жаңа жыл атты тамаша ән ұсынамыз, қабыл алыңыз.